Амансыздарма, тікелей эфирде ақпарат сіздермен бірге мен Альбина Әшім және сурд аудармашы Самал Нұрым. Алдымен аңдату. Соңғы қоғамдық талқылау АЭС бойынша жиын Астанада өтіп, жобаға қатысты өзекті сұрақтар қарастырылды. Атом электр станциясында отын 4,5% байтылады. Сондықтан атом электр станциясы болмаса ешқашан жарылмайды. Жылыту маусына дайындық қалай? Премьер-министр кей өңірлердегі жұмысты сынға алды. Үш ай өтті, баяғы жартас, сол жартас, өзгеріс шамалы. Қаржы бөлінгенімен қай облыстарда әзірлік нашар? Рөлі оң жақта орналасқан көліктер такси қызметін көрсете алмайды. Жаңреже келесі жылы күшіне енеді. Шектеудегі қандай көліктерге қарастырылған? Балаңыз мектепке дайын ба? Бір оқушыға форма беріп, оқу құралын түгендеу үшін қанша ақша қажет? Ақпарат тілшісі зерттеу жүргізіп санап көрді. Мемлекет басшысы бүгін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының дайындық барысымен танысты. Дүбірлі дода жарыстары өтетін нысандарды аралап көрді. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев Астанадағы бірқатар жаңа мектептің жай күйін көрді. Тақырыпты Қарагөз Тұрмағанбет тарқатады. Мемлекет басшысы алдымен Астана Арена стадионын аралады. Жыл бойы жүргізілген күрделі жөндеу жұмыстарының барысымен танысты. Қазір стадионда абаттандыру жұмыстары аяқталып, жабдықтары толықтай жаңартылған. Сонан соң Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан жеңіл атлетика кешенінде орналасқан аккредиттеу орталығының жұмысымен танысты. Мемлекет басшысы байрақты бәсекеде бақ сынайтын ұлттық құраманың киім үлгісімен танысты. Халықаралық шараға тартылған еріктілермен әңгімелесті. Туризм және спорт министрі Ермек Маржықпаев ұлттық құраманың әзірлігі жөнінде баяндады. Осы уақытқа дейін халықаралық және республикалық деңгейде 42 оқу-жаттығу жиыны өткен. Спортшыларымыз 7 халықаралық және 25 республикалық турнирге қатысқан. Бұдан кейін мемлекет басшысы ат спортынан жарыстар өтетін Қазанат ипподромын аралап көрді. Мұнда президент жамбы ату және теңгелу сайыстары үшін арнайы жасақталған алаңның жай-күйімен танысты. Сондай-ақ Қасым-Жомарт Тоқаев жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынған жаңа білім ошақтарына барды. Астанадағы нөмірі 103-ші мектепке барып, заманауи құрылғылармен жабдықталған оқу кабинеттерін аралап көрді. Білім ордасына толықтай бейне бақылау жүйесі орнатылған. Бастауыш және жоғары сынып оқушылары жеке-жеке блоктарда білім алады. Ерекше қажеттіліктері бар балаларға керек жағдай да бар. Қазір мектептің ішкі әрлеу жұмыстары аяқталып қалды. Сонымен қатар жиһаздар мен құрал-жабдықтар орнатылып, абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қасым-Жомарт Тоқаев нөмірі 101-ші мектептің де жай-күйімен танысты. Білім ордасында жаңа оқу жылынан бастап 4000 оқушы 2 ауысыммен оқитын болады. Балалар жаратылыстану математика және қоғамдық гуманитарлық бағыттар бойынша білім алады. Мемлекет басшысы жайлы мектепте оқушылардың шығармашылық дағдыларын дамытып, цифрлық технологияларды зерттеп, жасанды интеллектіні қолдана алатынына көз жеткізді. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында қалада 24 оқу ошағы салынып жатыр. Қарагөз Тұрмағанбет, Мұхит Рамазанұлы, президент телерадио кешенінің көмегімен Астана. Ал жылыту маусымына дайындықты пысықтаған үкімет басшысы өңір әкімдерінің немқұрайлығын айтып, біраз сынға алды. Алты облыста дайындық төмен. Сонымен қауіп-қатердің алдында тұрған қай өңірлер? Үкімет отырысынан Айя Мүтәлі тарқатады. Жылыту маусымының басталуына бір айдай уақыт қалды. Бүгін салаға жауапты министрлермен бір қатар облыс әкімдері үкімет басшысына дайындық барысы жайлы есеп берді. Нәтижесінде бір қатар проблеманың шеті шықты. Қазір әсіресе өңірлерді көмірмен қамту жағы ақсап тұр. Биыл елімізге 8,6 миллион тонна қатты отын қажет болса, өңірлерге оның 1 миллион тоннасы жеткізілген. Яғни жоспардың 88% орындалмаған. Өңірлермен бірлесіп, жедел штабты құрды. Осы штабтың жұмысының барысында қазіргі таңда ең басты мақсаты көмірді уақытылы жеткізу. Осы жұмысты менім және министрліктің тұрақты бақылауда болады. Жақсы, жеке бақылауыңызда ұстаңыз. Ал Қарағандыдағы күрделі жөндеуден өтуі тиіс болған қазандықта құрылыс жұмыстары тіпті басталмағаны белгілі болды. Ал Маңғыстау мен Батыс Қазақстан облысы әкімдігі әлі күнге мердігерді анықтамаған. Қостанай, Шығыс Қазақстан облысы мен Шах теңіздегі жылу орталықтарындағы жұмыста кестеден кешігіп жатыр. Премьер-министр қаржы уақытында бөлінсе де жүйелі жұмыс жоқтығын айтып сынады. Үш ай бұрын қауіп-қатердің алдын алып, шұғыл шаралар қабылдау қажеттігі туралы тапсырма да аяқсыз қалғанын айтады. Бүгін басшылардың көпшілігі қанша жерден сенімді сөйлеуге тырысса да, жұмыстың нәтижелі болатынына мен анық көзім жетіп тұрған жоқ. Үш ай өтті, баяғы жартас, сол жартас, өзгеріс шамалы.
Жылу электр орталықтарының да берешек артқан. Бұл 10 нысан отын үшін 20 миллиард тенге қарыз. Министр Алмас Адам Сатқалиев төлемді кешіктірген кәсіпорындарға ескерту жасады. Сондай ақ Богатырь Комар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі алдында 3 миллиард 462 миллион тенге сомасында берешек бар. Сонымен жылыту маусымына дайындығы нашар өңірлерге уақыт берілді. Олар 1-ші қыркүйекке дейін мектеп, балабақшаны, ал 15-ші қазанға дейін аурухана мен басқа да әлеуметтік нысандарды жылумен қамтамасыз ету қажет. Ал қазандықтағы жөндеу жұмыстарын қыркүйектің соңына дейін аяқтауы тиіс. Әйтпеген жағдайда қатаң жаза бар. Олжас Бектенов, тиісті тапсырмалар орындалмаса, өңір әкімдерінің салаға жауапты орынбасарлары тікелей жауапқа тартылатынын ескертті. Айя Мүтәлі, Сұңқарбек Қайсин, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Бүгін Қазақстанда атом электр станциясын салу мәселесі бойынша соңғы жария талқылау өтті. Мамандар елдің энергия қауіпсіздігін қамтамасыз ету, АЭС құрылысына дайындығын айтты. Сонымен елдің энергия секторын дамыту үшін АЭС салудың қандай тиімді тұстары бар? Серік Жұмабектің материалы. Қазір Қазақстанда 46 күн 59 жел электр станциясы жұмыс істейді. Өкіншісі бұлар елдегі электр энергиясының тек 6% ғана өндіріп отыр. Ал атом электр станциясы осы олқылықтың орнын жабады дейді мамандар. Не үшін біз Қазақстанда атом электростанциясын салу мәселесін қарастырып жатырмыз? Себебі АЭС ол тұрақты жұмыс істейтін жасыл энергетикаға жататын станция. Атом энергетикасы деген ол 24 сағат бойы 7 күн жұмасына жұмыс істейтін реактор энергия көзі ғой, тұрақты энергия көзі. Үлкен қуатты тұрақты энергия көзі. Ол болмаса, ертең сіздер светсіз қаласыздар. 2023 жылы Қазақстан 115 миллиард киловатт-сағат электр энергиясын тұтынған, оның 2 миллиардқа жуығы Ресейден сатып алыныпты. Алдағы уақытта бұл цифр тағы да өсуі мүмкін дейді ғалымдар. Сол үшін АЭС салу тек электр қуат үшін емес, қуатты экономика үшін де маңызды болып отыр. Қазір әлемде 30-дан астам мемлекетте атом электростанциялары бар. Бұл бейбіт атом, яғни энергия алу үшін. Несіген сол 30-дан астам мемлекет әлемнің жарты экономикасы сол мемлекеттерге тиесі. Әлемнің жарты тұрғыны сол мемлекетке тиесілі. Әлемнің 70% экспортқа шығатын тауарлары сол елдерде шығарылады, өндіріледі. Енді одан артық қандай аргумент керек? Халық арасында атом электр станциясының қауіпсіздігіне қатысты алаңдаушылық көп, алайда ғалымдар нақты дәлел келтіріп отыр. Мысалы, атом электр станциясы 8 балдық жер сілкінісіне секундына 56 метр жылдамдықпен соққан желге шыдамды. Тіпті 400 тонналық ұшақ 720 шақырым жылдамдықпен келіп соғылса да зақымдай алмайды екен. Қазақстандықтар әлі айыра алмайды. Семей полигонында ол бомбалар, яғни уран 235-ті 95%-ға шейін байыту керек. Ал атом электр станциясында отын 4,5% байытылады. Сондықтан атом электр станциясы бомбасы ешқашан жарылмайды. Салыстырмалы түрде айтсақ, қазіргі жағдайда 4 гигаватт электр энергиясын өндіру үшін 70 тонна көмір немесе 140 тонна ағаш шағуға тура келеді. Ал атом электр станциясы бұған бар жоға 630 грамм ядролық отын жағады. Шығатын қалдықтарда жер мен көктей. Мысалы, АЭС арқылы 1 гигаватт қуатты өндіру үшін 50 текше метр қалдық түзіледі. Ал көмір стансасы дәл осындай қуат үшін 200-300 мың тонна қалдық шығарады екен. Жылу электр стансасынан шыққан күл мен атом электр шыққан қалдықтың айырмашылығы екі түрлі. Күлді екінші рет қолдана алмайсыз. Ал қалдықтар кезген атом электр стансасының келесі отындары. Сондықтан ол жерде қалдық қалмайды. Қазір әлемде 415 атом электр станциясы жұмыс істеп тұр, тағы 59-ы салынып жатыр. Егер елімізде құрылыс басталатын болса, кемінде 7000 адам жұмысқа тартылмақ. Ал атом электр станциясы іске қосылғанда 2000 адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Дәл осындай форматтағы талқылау жиындары бұған дейін Қазақстанның 20 өңірінде өткен, бүгінде бір жиын өз мәресіне жетті. Бірақ бұл соңғы қорытынды емес. Қазақстанда атом электр станциясы салына ма жоқ па деген сауалдың жауабы күздегі референдумда белгілі болады. Серік Жұмабек, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Болашақта энергия тапшылығы болмас үшін АЭС салудың маңызы қандай? Осы ретте тұрғындардың пікірін білген едік. Свет жағы тапшы болып жатқандықтан АЭС тұрғызу өте тиімді деп жатыр бізге. Біз тұл қалымдардың айтқан сөзіне жығыламыз, айтқан сөзіне ыңғайланамыз. Енді бізде басқа біреуден сатып алып жатқанша өзімізде болған дұрыс сияқты. Ресейден сатып аламыз энергетика там. Тәуелді болмауымыз керек. Иә, әрине, өткені ертең электричество болмай қалса интернет жұмыс бәрі тоқтап қалады. Оның плюстері көп. Көп жағдайда күрделі істерді атқарады. Тоқ мәселесі бар ма? Болмаса жаңағы тіпті су мәселесінде де оны пайдалануға, бұрып пайдалануға болатын жағдайлары бар.
экология мәселесі, ол тазалыққа дейтін ол керемет. Мен ойымша қазір бүкіл әлемдік топ елдерде атом электростанциялар бар. Мысалы, Япония, Қытай, Қазақстанға ол сарқылмалы энергия көздерін сақтап қалып, мысалы, Қазақстанда уран деген көп қой. Соны оң жағынан пайдалануға көп ықпалын тигізетте болайын. Ал шетелдік сарапшы Қазақстанның ядролық технология бойынша тарихы бай екеніне тоқталды. Кей елдер бұл салада тәжірибесі болмаса да, үлкен амбициялық бағдарламаларды қолға алып, ірі реакторлар салғанында атап өтті. Көптеген елдер атом энергиясы бағдарламаларын іске қосу мәселесін бірінші рет қарастырып жатыр. Олардың экономикалық жағдайы әртүрлі. Мұндай энергияны өндіру үшін мықты техникалық мамандар керек. Ядролық инженерлік бағдарлама бекітілуі тиіс. Бұл салада Қазақстанның ядролық технология бойынша бай тарихы бар. Сонымен қатар Қазақстанда АЭС-терге қажетті уран қоры да мол. Жалғастырайық. Маймыл шешегінің қауіпіне байланысты еліміздегі әуежайлар мен шекарада бақылауды күшейту қажет. Олжас Бектенов бүгін үкімет отырысында жауапты министрлерге осындай тапсырма берді. Елімізде бүгінде бұл кеселді жұқтырған науқас тіркелмеген. Соған қарамастан босаң суға болмайды, деді премьер-министр. Себебі жаһанда маймыл шешегі өршіп келеді. Эпидемиялық ахуал әсіресе Гана, Конго, Камерун, Либерия, Нигерия, Орталық Африка республикаларында мәз емес. Қазір қауіпті аймақтардан келген азаматтар ерекше бақылауға алынған. Ал денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, бұл індеттің ел аумағында таралу қаупі төмен. Десе де ведомство түрлі сценарийге дайын. Тиісті ем-дом алгоритмі әзірленгенін, дәрі-дәрмектің қажетті қорын жасау үшін тиісті шаралар қабылданғанын мәлімдеді. Әзірге алаңдауға негіз жоқ. Қазақстанда қауіпті індетті жұқтырудың бірде бір жағдай тіркелген жоқ, алайда арқаны кеңге салуға болмайды. Денсаулық сақтау министрлігі ахуалды әрі қарай бақылауда ұстап, жұқпалы аурудың ел аумағында таралу қаупін болдырмау бойынша алдын алу шараларын қабылдасын. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Африканың маймыл шешегіне қарсы вакцинацияға дайындығын тексере бастады. Мұны осы агенттіктің өкілі Самуэль Боланд мәлімдеді. Қауіпті вирус Конго мен Конго Демократиялық Республикасында ондаған мың адамнан анықталып, қарақұрлықтың 10-нан астам еліне тарады. Одан жүздеген адам қайтыс болған. Осыған байланысты жақында дүниежүзілік денсаулық сақтау министрлігі жаһандық деңгейде төтенше жағдай жариялағаны белгілі. Mpox is not. Маймыл шешегі жаңа COVID емес, бірақ бұл вируспен аймақтар мен құрлықтарда бірлесіп күрескеніміз абзал. Шығыс және Орталық Африка елдерінде өршіген індет Еуропаға да жетті. Оның жаңа штамы жөнінде көп білеміз, бірақ білмейтінімізде аз емес тәрізді. Израиль Газа секторындағы бітім бойынша ақштың Дохада ұсынған жоспарын қабылдады. Мұны Тель-Авивке сапарында Құрама Штаттардың мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен мәлімдеді. Дипломаттың айтуынша, осы жылғы келіссөздер атысты тоқтатуға және кепілдегілерді босатуға берілген соңғы мүмкіндік. Алайда Хамас бүгін Блинкеннің мәлімдемесін сынғалды. Палестиналық қозғалысының жоғары шенді өкілі Осама Хамдан Рейтер агенттігіне Нетаньяху ұсыныстың жаңартылған жобасын қабылдады. Алайда бұл құжат Хамасқа көрсетілген жоқ, деп мәлімдеді. Бұған қоса ол мүдделі тараптарға қосымша келіссөз емес, жоспарды іске асыру тетігі қажет екені ескертілгенін де атап өтті. Трамп пен Харрис-тің президенттік науқандарына қарсы жасалған кибершабуыл Иранның ісі. АқШ-тың федералдық тергеу бюросы ұлттық барлау директорының басқармасы мен АқШ инфрақұрылымының кибер қауіпсіздігі және қорғау агенттігі бірлесіп осылай, деп мәлімдеді. Олар Тегеранды қарашаның 5-інде өтетін АқШ президент сайлауына ықпал етпек болды, деп айыптады. Бір апта бұрын президенттікке кандидаттар Трамп пен Харрис-тің сайлауалды штабы хакерлік шабуыл жасалғаны туралы мәлімдеген еді. Маңызды ақпарат ұрланды ма жоқ па, ол жағы белгісіз. Иран болса, бұл оқиғаға қатысы барын жоққа шығарды. Тегеран Вашингтонның айыптауын негізсіз деп атап, оны айғақтайтын дәлел ұсынуын талап етті. Сондай қақшта демократиялық партияның 49-шы құрылтайы басталды. Жиынның ашылу сәтінде президент Джо Байден көзіне еріксіз жас алды. Бұл
Байденнің сайлауға қатысудан бас тартқаннан кейін ауқымды жиынға алғаш қатысуы. Ақ үй басшысы өзінің мұрасы Харрис-тің рөлі туралы эмоцияға беріліп айтады. Трампты сынайды. Ал президенттікке кандидат Камала Харрис-тің құрылтай басталарда келуі де тосын сый болды. Себебі жиналғандар оны ерте келеді деп күтпеген еді. Харрис Байденге тарихи көшбасшылығы, ұлтқа қызмет үшін алғыс айтты. Осы жиында Камала Харрис президенттікке кандидатураны ресми түрде қабылдайды. Демократиялық партия съезі 4 күн жалғасады. Түркияда өткен жылмен салыстырғанда орман өрті бірнеше есеге көбейген. Мәселен, былтыр 7 айда 8865 гектар орман өртілсе, биыл 17456 гектар орман күлге айналған. 8 айда 2529 орман өрті тіркеліпті. Осы тамыз айының басынан бері 439 жерде орман өртінген. Мамандар мұның бір себебі күннің күрт суы мен ылғалдың азаюы дейді. Қыста қар мен жауының аз түсуінен топырақ құрғап өсімдік аз шығады. Сонымен қатар адамдардың жауапкершілігі де азайған. Өткені биылғы орман өрттерінің 90% адамдардың кесірінен шыққан. Өткен бір апта ішінде орман өртіне қатысы бар деген күдікпен 12 адам қамауға алынды. Қазір шығын есептеліп жатыр. Бүйік өлшекли орман янгынларыны яшадық. Орман өртінен зардап шеккен облыстарымызда от шалған ғимараттарды анықтау, олардың шығындарын есептеу жұмыстары жүріп жатыр. Арнайы комиссияның берген соңғы мәліметіне сай, орман өртінің кесірінен 142 ғимарат өртенген. Олардың ішінде тұрғын үйлер, жұмыс орындары мен қора жайлар да бар. Сондай-ақ 4700 адам қауіпсіз жерлерге көшірілді. Ақпараттан арғай көретініңіз. Рөлі оң жақты орналасқан көліктер такси қызметін көрсет алмайды. Жаңреже келесі жылы күшінен енді. Шектеу тағы қандай көліктерге қарастырылған? Балаңыз мектепке дайын ба? Бір оқушыға форма беріп, оқу құралын түгендеу үшін қанша ақшаға жет? Ақпарат тілшісі зерттеу жүргізіп санап көрді. Парижден кейінгі түйін. Қазақстан мемлекет қаржыландыратын спорт түрін қысқартпақ. Италия, мысалы 15, Беларусь 17, көршілерімізде сонда 20-ға жуық спорт түрлері қаржыландырады. Бізде соған келуіміз керек. Ал Қазақстанда қанша спорт түрі қалады? Ал енді рет-ретмен, рөлі оң жақта орналасқан такси жүргізушілеріне жұмыс істеуге тыйым салынады, шектеу келесі жылдан бастап күшінен еді. Бұл туралы көлік министрі Марат Қарабаев мәлімдеді. Ведомство осы бойынша Яндекс және Индрайвер компанияларымен арнайы меморандумға қол қойған. Енді олар бірінші қаңтарға дейін рөлі оң жақта орналасқан көліктерді тіркеуге алуы қажет. Мұндай шектеу бұрын рөлі оң жақта болып, кейін сол жаққа ауыстырылған автомобильдерге де қатысты. Жалпы еліміз бойынша рөлі оң жақта орналасқан 20000-ға жуық көлік бар. Действия водителя. Такси қызметтері осындай көліктерді анықтап, бірінші қаңтардан бастап қызметтен босатады. Мұнымен қоса ішкі істер министрлігі жол ережесін жиі бұзатын жүргізушілердің тізімін ұсынады. Бұл жүргізушілерді такси жүйесінен шығарылады. Ұялы телефоныңызға хабарласып, суық және ыстық суды есептеу үшін көрсеткіші жайлы ақпарат сұраса ешкімге айтпаңыз. Өйткені алаяқтар өздерін тұрғын үй шаруашылық саласының маманымын деп таныстырып, тұтынушы туралы мәліметті біліп алады екен. Кейін түрлі айласын іске асыруы мүмкін. Айдана Қуантхан алданбаудың жолдары туралы айтып береді. Алаяқтар алдаудың жаңа тәсіліне көшіпті. Олар тұрғын үй кешеніндегі пошта жәшігіне өздерінің деректерін көрсетіп, есептегішті тексеру немесе оны ауыстыру туралы хабарлама қалдырады. Егер оны елемеген жағдайда, ай сайынғы төлем өседі немесе артынан айыппұл төлейсің деп қорқытады. Менің қолымда қазір екі түбіртек бар, біреуі шынайы түбіртек болса, біреуі жалған түбіртек. Егер қандай да бір күмәнді жағдай туындайтын болса, мына төлем түбіртегінде көрсетілген нөмірге хабарласып, мән жайды анықтай аласыз. Сондай-ақ алаяқтар су жабдықтау мекемесінің атынан хабарласады. Олар ыстық және суық су көрсеткішін сұрайды. Мәселен, мұнда ыстық су 24009-ды көрсетіп тұр. Осылай деп, ұялы телефоныңызға хабарласқан бейтаныс адамға артық ақпарат айтпаңыз. Себебі алаяқтар құрығына түсіріп, сіздің барлық жеке мәліметтеріңізге қанық болады. Кейін сіздің атыңыздан несие рәсімдеп жіберуі мүмкін. Сондықтан барынша абай болған жөн. Айдана Қуантхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы. Жаңа оқу жылының басталуына тура 11 күн қалды.
Баладан бұрын мектепке әзірлікті атана қызу бастады. Арзан кейім, құрал жабдығыз деп, жер-жерде өтіп жатқан жәрменкелерді жағалап жүр. Әріптесім Самал Қабышева да Астанадағы жәрменкелерді арнайы аралап, бір баланы мектепке дайындау үшін кемі қанша ақша кететінін есептеп шықты. Бұл ең арзан бағадағы қыз баланың жейдесі, бағасы міне көріп тұрсыздар 6,5 мың теңге, ал белдемшенің құны 7,5 мың теңгеден басылады. Аяқ киім 8,5, пиджагы 9, сөмкенің бағасы міне көрсетіліп тұр 7 мың теңге. Ал жәрменкедегі спорттық киімдердің ең арзаны 14,500 теңге, спорттық аяқ киім 8,5 мың теңге. Бұған қоса мектепке қажетті құрал жабдықтар бар. Оған үнемдеп жұмсағанның өзінде 30 мың теңге қажет. Яғни бір қыз баланы мектепке дайындау үшін кемінде 100 мың теңге керек. Ұл балаға жұмсалатын қаржы да осыған шамалас, тіпті одан көп болуы да мүмкін. Себебі жәрменкедегі бір костюм шалбардың бағасы 22 мың теңге тұрады. Айта кетейік, біз сіздерге арнайы жәрменкедегі ең арзан тұратын мектеп киіммен құрал жабдықтардың бағасын көрсеттік. Қорыт айтқанда, мектепке баратын бір балаға кемінде 100 мың теңге қажет. Ал бір үйден бірнеше баланы киіндіру керек болса, шығынын өзіңіз есептей беріңіз. Ал балаңызға сапалы киім сатып алатын мүмкіндігіңіз болса, кемі 250 мың теңгеңізді жұмсайсыз. Қазақстан халқы ассамблеясы мектепке жол акциясынан шет қалмады. Жүректен жүрекке жобасы аясында қайырымдылық шарасын ұйымдастырды. Көктемгі су тасқынына зардап шеккен отбасылардың балаларын мектепке даярлауға Freedom Шапағат қоры қолдау көрсетіп, қала іргесіндегі саяжай тұрғындарының балаларына 350 дана ноутбук және оқу құрал жабдықтарын сыйға тартты. Батыс өңірі тасқын судан ең көп зардап шеккен аймақтың бірі. Қиын жағдайға тап болған жандарды қолдау әлі күнге дейін жалғасып жатыр. Freedom Шапағат қоры осы мақсатта жиналған қаражатты балалардың қажеттілігіне жұмсауды жөн көрген. Көктемнен бастап жүріп жатқан акция осы жобаның аясында қазіргі таңда бүгін біз мектепке жол акциясын өткізіп жатырмыз. Freedom компаниясының негізі қалада осы акцияның, ал біз еріктілер ретінде ертен бүгін көптеген отбасыларға баратын боламыз. Бұндай көмектер жалғасады, тоқтамайды, себебі ассамблея әрқашанда отандастарымызға көмекке келуге дайын. Еріктілер бізде әр қалада бар. Қызылорда облысында биыл 8 мектеп күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Ескірген білім беру ғимараттарын жаңғыртуға жергілікті бюджеттен қомақты қаржы бөлінген. Өңірге іссапармен келген парламент мәжілісінің депутаттары білім ошақтарын аралап, атқарылып жатқан жұмыстарды көрді. Сыр өңірінен сайланған халық қалаулылары қаладағы 211 мектепке барды. Мұнда 900-ге жуық бала білім алады. Осыдан 30 жыл бұрын салынған білім ордасы Аманат партиясының сайлау алды бағдарламасы аясында күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Қазіргі таңда ішкі жұмыстар 90%-ке аяқталған. Депутаттар мердігер мекеме басшысына мектепті жаңа оқу маусымына дейін аяқтауды міндеттеді. Мердігер мекеме жауапкершілікке тартылады үлгермеген жағдайда. Өйткені алдын ала бұлармен конкурс тендер өткізіліп, былтырғы жылдың ноябрь айында келісімшартқа отырған бұлар. Биыл 26 мамыр күні босатып берген мектептерді 30 тамызға бітіреміз деген ой отыр. Енді осындай уәде беріп отыр қазір мынау мердігерлер. Ал былтыр Түркістанда өткен ұлттық құрылтайда сөз болған ауылдағы мәдени нысандар мәселесі біртіндеп шешімін тауып келеді. Мысалы, Қарағанды облысында биыл үш ауылда су жаңа мәдениет үйі бой көтерді. Одан бөлек ескірген ғимараттар жаңартылып жатыр. Толығырақ Жандос Бақтұлы тарқатсын. Бұл 3,5 мыңнан аса адам мекен ететін Үштөбе ауылы жылдан жылға тұрғындар саны артып, кәсіптері де түрленіп келеді. Бірақ бір қиыны ауылда мәдениет үйі атымен жоқ. 90-шы жылдары еге болатын ел табылмай өртеніп кеткен. Адам рухани бай болса, халық та бай болады. Сондықтан осы мәдениет ошағы кейінгісі өсіп келе жатқан ұрпаққа өте жақсы. Өйткені көп жастарымыз мәдениеттен шеттетіліп қалды. Өйткені бас қосатын осындай мәдени ошақтар жоқ болды да, көп жастар басқа бір жаққа өтіп жатыр. Үштөбе ауылында жаңа мәдениет үйінің құрылысы жүруде. Қазір жұмыс 80%-ға аяқталған, 200 адамға шақталған мәдени нысанға 679 миллион теңге бөлінген. Мәдениет үйінде үйірме жұмыстары бізде домбыра үйірмесі, сосын балаларға балалардың бос уақытын және де жастардың бос уақытын ұйымдастыруға байланысты әртүрлі
қазақ бұрыштары бар. Ән үйірмесі, хор, вокал деген сияқылы үйірмелер осы мәдениет нысандарында тұрақты түрге жүргізіліп тұрады. Бұдан бөлік тағы екі ауылда су жаңа мәдениет үйлері салынып, 16 нысан жөндеуден өткен. Келер жылы тағы бір ауылда жаңа ғимарат бой көтермек. Заң бойынша адам саны 1000-нан асқан елді мекенде ғана мәдениет үйлері салынуы тиіс. Ал қалған ауылдар клуб пен кітапхана аумағын місе тұтуға тура келеді. Жандос Бақытұлы, Бекзат Сәбетұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысы. Бүгінде елімізде ресми түрде 180 спорт түрі тіркелген. Соның 50-і ғана жазғы олимпиада ойындарының бағдарламасына кіреді. Сондықтан мемлекет тарапынан қаржыландырылатын спорт түрлерін 3 есеге қысқарту жоспарланып отыр. Бұл туралы туризм және спорт министрлігі хабарлады. Сонымен қандай спорт түрлеріне қаржы бөлу тоқтатылады, үнемделген ақша қайда жұмсалады? Тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес тарқатып анықтап көрді. Париж олимпиадасында ұлттық құрама 7 медаль еншіледі. Сөйтіп бейресми командалық есепті 43-ші орынға тұрақтады. Бұл Токиода өткен жазғы ойындармен салыстырғанда жақсы көрсеткіш. Дегенмен өзбек ағайындардың 8 алтынына қызыға қарадық. Көршіміздің Париж төрінде атой салуының сыры олар олимпиада бағдарламасына кіретін, нақты нәтиже әкелетін спорт түрлерін ғана қаржыландыру дейді депутат. 180 спорт түрін ресми спорт деп бекітіп тастаған, тізімге кіргізген. Оларды жоғары жетістіктер спорт дейді. Жоғары жетістіктер спортына бюджеттен жылына 775 миллион доллар бөлініп келді. Өзбекстан бізден 10 есе спорт түрі аз десек болады. 10 есе жоғары жетістіктер спорты. Олар жоғары жетістіктер спорты не екенін әлемнің бәрі біледі. Біз әрине бюджеттің ақшасын аламыз, 180 спорт түріне бөліп тастаймыз. Бітті. Ақшаның қайда кеткенін таппай қаласыз. Әлгі қыруар ақшаны. Ал сол ақшаны еселеп азайтып, бірақ тиісті нүктелі нақты спорт түрлеріне бөлсек, әлде қайда жақсы нәтиже көрсетуге болады. Мәжіліс депутаттары арнайы жұмыс тобын құрып, мемлекет қаржыландыратын спорт түрлерін азайту туралы арнайы заң жобасын мақұлдаған. Құжат қазір үкіметтің қарауында. Бұдан туризм және спорт министрлігі хабардар. Енді олар олимпиадалық, ұлттық, пара және сурдолимпиялық спорт түрлерін ғана қаржыландырмақ. Ұлыбритания мысалы 15, Беларусь 17, көршілерімізде сонда 20-ға жуық спорт түрлерін қаржыландырады. Бізде соған келуіміз керек. Бізде қазір 180 спорттан біз кемінде бір 60-70 спорт түрін қалдырайық деп отырмыз. Ол қандай спорт түрлері әрине, жаңағы дүбірлі жарыстарда, олимпиада ойындарында, әлем чемпионаттарында бізге медаль алып келетін спорт түрі яғни. Қалған спорт түрлерін дамыту үшін енді федерацияларға демеушілердің немесе қалталы кәсіпкерлердің көмегіне жүгінуге тура келеді. Дегенмен бұл оңайға соқпайды дейді сарапшылар. Қазақстанда қазір демеуші табу өте қиын болып барады. Бұл жағы көмінен букмекерлер, кеңселер демеушілік етіп жатыр. Оларға да көп шектеулер қойылып жатыр. Сондықтан кесіп түсу деген нәрсе болмау керек. Оны шынымен де сараптама жасалса, анализ жасалынып барып қана шешілсе деген ой бар. Сарапшылардың айтуынша қазір түрлі спорт федерацияларының артында шенеуніктер, ықпалды азаматтар тіпті кей депутаттар тұр. Сондықтан қаржы құйылатын спорт түрлерін таңдау тәсілі ашық түрде жүргізілуі керек. Мәжілісте қолға алынған заң жобасына сәйкес осы кезге дейін мемлекет тарапынан қаржыландырылып келген спорт түрлері 180-нен 60-қа дейін қысқаратын болса, жұмсалып келген қаражат та біраз үнемделеді. Немесе аталған соманың барлығы қалған спорт түріне құйылуы да ғажап емес. Маңызды құжатта легионерлердің де мәселесі ұмыт қалмаған. Бұдан былай футбол, волейбол, баскетбол және хоккей клубтарын ойнайтын легионерлерге мемлекеттен жалақы беру тоқтатылуы мүмкін. Олардың еңбекақысы демеушілердің мойнына жүктелмек. Егер тиісті заң жобасы қабылданатын болса, легионерлердің трансферіне де шектеу қойылады. Нұрсұлтан Тілектес, Нұрболат Сұлтанхамит, ұлттық арна, Астана. Соңғы тәулікте әлемнің бірқатар елі суперайды тамашалады. Солардың қатарында Германия да бар. Оның Дортмунд қаласының тұрғындары астрономиялық құбылысты көру үшін қас қарайғанда далаға шыққан. НАСА мамандардың сөзінше, суперай шамамен 2-3 жылда бір байқалады. Биыл айдың жерге жақындаған сәтіне Португалия, Испания, Түркия, Австралия, Франция, Грекия, Латын Америкасының тұрғындары да куә болды. Бүгінге осы. Аман сау болайық.